Павлодарска ауылында тұратын жалғызбасты ана баспаналы болды. Бұған дейін 11 жыл пәтер жалдап келген жандарға қол үшін созған кімдер? Қос бірдей мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған ананың тағдыры туралы келесі сюжетте. Зейне Еленбаева жалғыз бастана. Бір өзі қос бірдей мүгедек баланы тәрбиелеп отыр. Қызы екінші топ мүгедегі, яғни қант диабеті. Ал ұлы туғалы арбада отырады. Бір жасынан бастап балалар церебралды сал ауруы диагнозы қойылған. Негізінде пәтер кезегінде тұрғандарына 11 жылдың жүзі болыпты. Бұған дейін 20-дан астам баспана ауыстырған. Енді міне мектеп директорының бастамасымен Харекет қайырымдылық қоры арқылы баспаналы болып отыр. Біз 11 жыл кезекте тұрмыз пәтер алуға. Сол 11 жылда біз әрбір 15-20 үй ауыстырдық. Біреуінің үйіне кіреміз, оны жинаймыз. Екі айдан сіз бізді сұрайды, көшіңіз деп. Сол осылай жүрдік. Сол как раз біз міне Алтынбекпен бір үйде тұрғанда, но как айтқандай, кісі кіргізді бізді. Өзі бітті бөлмеде болды, а бізге үлкен бөлмені берді. Зейне апаның баспаналы болуына бірден бір себепкер. Павлодарская ауылындағы нөмірі 40-шы мектептің директоры Қожагелді Амангелдіұлы. Алғаш басшы болып келе қалған бетте әлеуметтік аз қамтылған отбасылармен таныса бастадым. Сол кезде Зейне апаның жағдайы жаныма қатты батты, дейді ол. Іле Харекет қорының Павлодар өңіріндегі филиалына жүгініп көмек қолын сұраған. Бәріміз бір Құдайдың пендесіміз ғой, Аллаға сенген жанбыз ғой. Харекет қоры қаражат бөлетін болды деген кезде қатты қуанышта болдым. Неге өйткені енді пенде болғаннан кейін мына өмірге келгеннен кейін бір артымызда із қалу керек. Ең болмаса менің артыма бір із қалды ғой әйтеуір деген бір енді пендешілік па дейміз ғой, енді сондай бір қуанышты жағдайда болдым. Аталмыш қор өз тарапынан 5 миллион 300 мың теңге бөлген, бірақ бұл қаражат үй сатып алуға жетіңкіремепті. Осы ретте қоғам белсенділері мен ауылдағы мектеп мұғалімдері біршама қаражат жинаған, қажетті сомма артық жиналғандықтан қалған тиын тебенге үйге жиһазда сатып алды. Айта кету керек, бұл Харекет қорының 334-ші баспанасы. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.